Қызылордада тұрғын үй мәселесі күрделі күйде. Облыс орталығында 10500 адам тұрғын үй кезегінде тұр. Осыған орай өңірде көпқабатты тұрғын үй құрылыстары қарқын ала бастады соңғы жылдары. Биылдың өзінде 33 үй пайдалануға беріледі. Басында баспанасы жоқтың бабы жоқ. Ұзақ жылдар бойы үйсіз күйсіз пәтер жалдап әр жерді паналаған Қызылорда қаласының тұрғыны Әбілқайыр Сүлейменов осылай дейді. Небір қиындықты көрді. Үйелмелі сүйелмелі балаларымен бірге көшіп қонып жүру оңай емес әрине. Енді міне ол күндер артта қалды. Әбілқайырдың отбасы пәтерлі болды. Өздер көріп отырсыздар енді үйдің несін. Баяғыда талай квартирада болдық қой, алдық та көрдік те бұндай мына өзіме не ұнап тұрды. Керемет үйде тамаша. Бұндай квартира беретін болса ойлаған жоқпын. Жалға берілетін үйлердің көптеп салынуы тұрғындар үшін өте тиімді, қалтаға үнем. Жылына төлейтін азмаз қаражатты төлеуге кез келгеннің шамасы келеді. Жалпы қазір өңірде тұрғын үй құрылысы ерекше қарқынмен жүргізілуде. Былтыр 414 отбасы қоныс тойын тойласа, биыл 984 жанұя жаңа пәтерге көшеді. Бұдан бөлек жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша тағы 60 пәтерлі үй пайдалануға беріледі. Біз жыл сайын 300-400 пәтер салып жүрген болатынбыз барлық бағдарламамен. Ал енді биыл 2013 жылы үлкен бір бұл жерде серпіліс бар деп айтуға болады. Бір жылда мынау 984 пәтер берілейін деп отыр. Үш жылда 100 үй бұрын соңды болмаған жағдай. Егер атқарушы билік осы қарқыннан таймай белсенді жұмыс жасаса, аймақта пәтер кезегі біршама азаяры анық. Халыққа да керегі осы. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.